Талдықорғанда Панкратионнан облыс чемпионат өтті. Өңір біріншілігі жасы өспірімдермен елер арасында ұйымдастырылды. Оған 200-ден аса спортшы келіп қатысты. Мухаммед Багир Махмудов биыл 16 жаста, Қапшағай қаласының тумасы. 3 жылдан бері панкратионмен айналысады. Осы уақытқа дейін түрлі деңгейде өткен жарыстарға қатысып, жүлдегер атанды. Былтыр Украинада өткен әлем біріншілігінде күміс медаль иеленді. Биыл да бабында 50 келі салмақ дәрежесінде сынға түскен Мухаммед Багир облыс чемпионы атанды. Начинал я с грэпплинга. Мен үлкен спортқа 5 жыл бұрын келгенмін. Алдымен грэпплингпен айналыстым. Одан кейін панкратионға ауыстым. Басты мақсатым әлем чемпионы атану. Ол менің қолымнан келеді. Сол үшін тынбай дайындалатын болам. Панкратион жас спорт түрі. Әйтсе де жастар арасында жылдам дамып келеді. Қазір күні Алматы облысында панкратионмен 1000-нан аса адам айналысады. Нәтиже де жаман емес. Жетісулық атлеттер елішілік жарыстарда үнемі жүлдегерлер тізімінен табылады. Азия мен әлем чемпионатында да қоржындары бос қайтпайды. Два раздела. Это панкратион спортынан жарыс екі нұсқада өтеді. Бірі традишн. Бұл нұсқан бойынша спортшылардың денсаулығына көп көңіл бөлінеді. Мойыннен басқа жұдырық жұмсауға қатаң тыйым салынған. Оппоненттер ауырту әдісі және ұпай сан арқылы жеңімпаз анықтайды. Ал элит нұсқасында бокс, дзюдо, карате әдістері толық қамтылған. Бұл жарыста Қапшағай, Талдықорған қалалары мен Қарасай, Алакөл аудандарының спортшылары үздіктер тізімін құрады. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер наурыз айында Шымкентте өтетін Қазақстан біріншілігіне қатысады. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, жетсөтелер арнасы.